шымкентте жылан қаптады бауырмен жұрғалаушылар тұрғындардың баспанасы мен үйлердің ауласына кіріп зәрен алуда құтқарушыларға осы 35 шақырту келіп түскен тіпті балабақша ішінде де жылан табылып арнайы құралмен қауіпсіз жерге шығарылған соңғы 2 айда 3 адам медициналық көмекке жүгінді зардап шеккендердің бірі ауруханада ем қабылдап айыққан құтқарушылар жыландардың белсенділігін жаз кезіндегі жұптасу кезеңімен байланыстырады шұбар жылан ала жылан 40-70 сантиметрге дейінгі көр жыландарда кездесіп жатқанын айтуда.